Ассаламу алейкум, достар. Қазір біз «Отчуванис махаббат» деген көңілді әнді гитарада ойнап үйренеміз. Мен сіздерге барымен көрсетем. Бірінші, одан кейін бары сіз үйрететін боламын. Разборды бастамай тұрып, гитарадан онлайн курсқа тіркелулер басталды деп еске саламын. Және де ол тіркелу 23 сәуірге дейін болады. 23 сәуір күні курстың бірінші сабағын бұйырса бастаймыз. Ал енді разборымызды бастайық. Мен қазір бірінші айтып берейін, сосын үйренеміз. Осындай қысқа бөлігін айтып берейін, қалғандары дәл осылай қайталанады. Бірінші біздер баремен үйренетін боламыз. Аккордтарын атай С, одан кейін АМ, сосын бір баре аккордтар, бұл F аккорды, одан кейін G. Осы төрт аккордты қолданамыз, және де бір жерінде E аккордты қолданамыз. Оны қазір айтып жатып түсіндіремін. Мына жақта қалыс бізден мынадай болады. Алтылықпен ойнау болады, глушкамен бай. Дегенмен ойнау болады, және екінші қалыс мынадай. Бұл жерде төмен жоғары, глушка жоғары, жоғары, глушка жоғары. Мен осы мен көрсетім боламын. Так, бастайық. Екісі шықсын. Енді баресис түрлеріне баресис түрінде біздер G деген аккордты қолданамыз. Одан кейін EM аккордты қолданамыз. Сосын C, там D. Сосын бір жерінде H7 деген аккордты қолданамыз. B7 немесе H7. Қағысы дәл солай. Ана төмен жоғары, көшкі жоғары, жоғары, көшкі жоғары, төмен жоғары, көшкі жоғары, жоғары, көшкі жоғары. Бастық G аккорды. Текст тұратын жерде. Міне, достар, осындай көңілді махаббат туралы әңгі разбор ұнады деп ойлаймын сіздерге. Егер жанаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер.
Барлықтарыңызға сәттілік, келесі разборда көріскенше.